Ағымдағы жылдың 20 қазанында Тараз қаласының полициясына Абай даңғылындағы инвиво медициналық клиникасының жанында белгісіз азаматтың кәмелетке толмаған балаға дене жарақатын келтірген туралы қала тұрғынынан арыз түсті. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республика қылмыстық кодексінің 293 бабы 1 бөлігімен бұзақылық сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Жедел іздестіру іс-шарасы барысында полиция қызметкерлері Жамбыл ауданы тұрғыны анықтап полицияға жеткізді. Тергеу барысында күдіктінің психикалық ауытқуы бар екендігі және қазіргі уақытта облыстық психиатриялық ауруханада есепте тұрғаны анықталды. Кәмелетке толмаған балаға қатысты сот медициналық сараптама тағайындалды. Күдікті одан әрі сот психиатриялық сараптама тағайындау үшін психиатриялық ауруханаға жатқызылды. Пациент состоит у нас на учете с 2018 года с диагнозом шизофрения, параноидное непрерывное течение, кататонический синдром. Неоднократно лечился у нас в стационаре, является инвалидом 2 группы. Последняя выписка 20 сентября 2021 года. Но такие состояния, мы не можем точно, когда они могут возникнуть. Видимо, на тот период у него возникло острое такое состояние. Он же у нас состоит на учете с диагнозом шизофрении с кататоническими эпизодами. И, видимо, в этом состоянии у него возникло возбуждение, импульсивность и агрессия, и он поступил вот так, не в критическом состоянии, в состоянии обострения был, видимо.